Статистикалық мәліметке сүйенсек, әлем бойынша жылына 10,6 миллион адам туберкулез ауруына шалдығады. Ал 1,6 миллион науқас көз жұмады. Облыста былтыр 100 мың тұрғынға шаққанда аурушаңдық 12,8%-ға кеміген. Алайда Шемонайха, Глубокое, Ұлан аудандарында және Өскемен қаласында қауіпті індеттің өршуі байқалады. Туберкулез ауруы маңызы жағынан әлеуметтік және медициналық мәселе ретінде тіркелгендіктен алдын алу және емдеу ісінде кідіріс жоқ. Дәрігерлер білімі мен біліктілігі арттырылып, бүгінгі талаптарға сәйкес дәрежеде қызмет етуде. 2022 жылы перзентханаларда 9936 жаңа туған нәресте тірі туылды. Оның ішінде перзентханада 9642 бала БЦЖ екпесімен қамтылды. Бұл 97%-ді құрады. Медициналық санитарлық алғашқы көмек көрсету ұйымдарындағы учаскелерде барлығы 112 бала вакцинацияланды. Бірінші сынып оқушылардың туберкулезге қарсы ревакцинациямен қамту 2022 жылы 99,9% құрады. Мамандар аймақтағы туберкулезбен ауырғандар санын азайту үшін адамдар қарапайым алдын алу ережелерін ескерген жөн екендігін айтады. Мәселен, жылына бір рет флюорографиялық тексеруден өтіп, жөтел мен әлсіздік пайда болған кезде өздігінен ем қабылдаумен айналыспай, бірден дәрігерге жүгінген абзал. Себебі қауіпті кеселді неғұрлым ерте кезеңде анықтаса, оны емдеуде соғұрлым жеңіл болмақ. Конечно, надо отметить особое внимание. Флюорография диагностикалық мақсатта жылына бір рет ересектер мен 15 жастан асқан жасөспірімдер де жүргізіледі. Ол патология туралы нақты ақпарат бермейді, бірақ өкпе тіндеріндегі өзгерістерді анықтап, туберкулез сынды қауіпті аурулардың алдын алуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ сырқат белгілері байқалған жағдайда міндетті түрде дәрігерге көріну қажет. Қатты ауыр жөтел, ұйқы кезінде терлеу, әлсіздік, тәбеттің жоғалуы, дене қызуының көтерілуі туберкулездің алғашқы белгілері. Сәби дүниеге келген соң 2-4 тәуліктің ішінде БЦЖ вакцинасымен егіледі. Кейін 6 жасына ревакцинацияланады. Созылмалы сырқатқа шалдыққан адаммен бірге тұратын отбасы мүшелері екпеден басқа дәрігер тағайындаған препараттармен химиялық алдын алу курсынан өтеді. Барлық балаға жылына бір рет туберкулинді сынап, ал науқаспен қарым-қатынаста болғандар әрбір 3-6 ай сайын егіледі. 2023 жылғы 2 айдағы сырқаттанушылық осындай. Туберкулездің 45 жағдайы тіркелді. Облыс көлемінде сырқаттанушылық көрсеткіші 6,3 промил құрады. 2022 жылдың осы кезеңінде 58 жағдай тіркеліп, қарқынды көрсеткіші 100 мың адамға шаққанда 8,1 промил құрады. Сырқаттанушылықтың 22%-ға төмендеуі байқалады. 14 жасқа дейін балалар арасында бір жағдай тіркелді. Былтырғы жылмен сәйкес кезеңімен салыстырғанда бір жағдайға өсу байқалады. Жасөспірімдер арасында сырқаттанушылық өткен жылмен салыстырғанда бір деңгейде қалып отыр. Бір жағдай тіркелді. Науқастардың ішінде әсіресе жаппай бактерия бөлетін өкпе туберкулезмен ауыратындар қоршаған ортаға айтарлықтай қауіп төндіреді. Олар күніне 1 миллиардтан астам немесе одан да көп микробактерияны қақырық арқылы бөліп, оннан астам адамға жұқтыруы мүмкін. Талайға қатер төндірген дерттен әлі де болса толықтай құтылу мүмкін болмай тұр. Дегенмен өзін өзі күту арқылы аурудың алдын алуға болады. Зілназ Тұрғазыева, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.